Бабаларымыз қыстың қамын жаз ойлы деп бекер айтпаған. Премьер-министр Әлихан Смайылов жылыту маусымына дайындықтың нашар екенін мойындады. Жылу жайын жазда күттемеген дер күз келе жылы орындарынан айырылатынын ескертті. Қазірдің өзінде әкімдіктер мен орталық мемлекеттік органдар жұмысынан бірқатар кемшілік көріп тұрмыз. Мысалы, Атырау жылу орталығында турбиналарды жөндеу жұмыстары басталған жоқ. Рудный қаласында жылу орталығында да осындай жағдай. Теміртау қаласындағы қазандықты жөндеу жұмыстары жоспарда мүлдем алынып тасталған. Өткен қыста қатып қалған екібастұздағы жылу жүйесі де толық реттелмеген. Екібастұз дегенде Сталиннен кейін советтер елін 2 жыл басқарған Маленков еске түседі. Маленков берген байталды, Хрущев келіп қайталды дегенді естіп өскен ұрпақпыз. Сол Маленковтың қызметіне сай болмағаннан кейін екібастұздағы жылу станциясын басқаруға жіберген ғой сол заманда. Алдағы қыста қалалар жылусыз қалса, тиісті облыс қала әкімдерде жылыту қазандықтарын басына түнейтін болады. Өткенде екібастұзда апталап жүрген вице-премьер Скляр мен есімі есте қалмаған облыс әкімін ұмытқан жоқпыз. Тақырыпты әріптесім Индира Жылқайдарова жалғастырады. Қыс қыр астында, ал алты өңірдің алтай қысқа әзірлігі әлсіз. Бұл туралы осы аптада үкіметтің өзінде айтылды. Атырауда турбиналарды жөндеу 60 күнге кешіктірілген. Рудныйда 45 күн бойы жөндеу жұмысы тоқтап тұр. Ал Теміртауда қазандықты жөндеу тіпті жоспардан алынып тасталған. Министр Сәтқалиев саладағы сәтсіздіктерді тізіп, Риддер, Текелі, Семей, Шахтинск, Павлодардағы ТЭЦ қазір апатты жағдайда деп ашық айтты. Кейбір меншік иелерінің жөндеу жұмыстарын жүргізуге қаражаты жоқ. Мәселен, Риддерде әкімдік, Өскемен жылу желілері және жылу электр орталығы өзара келісіп іске кірісті. Жалпы қазір барлық 6 қазандықты жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Мәселе жөндеумен шешіле қойсаға не? Жыл сайын әр стансаның жыртығын жамаумен келеміз. Энергетика министрлігінің мәліметінше елімізде 37 жылу электр орталығы бар. Оның 22-сі жекеменшіктің қолында. Оны мемлекет иелігінде. Бесеуі квазимемлекеттік сектор үлесінде. ТЭЦ-тердің кейбірі 61 жыл бұрын салынған. 28 орталық 50 жыл жұмыс істеп тұр. 9 ТЭЦ 30 жыл бұрын ашылған. 66% ескірген станцияларды сүріп тастап жаңасын салмаса, апаттар жиілей береді. Мәселен, 2021 жылы 1500 авария болған. Былтыр апат саны 5%-ға өскен тіпті. Экономистердің бірі инвестор тарту керек десе, бірі мемлекет өз есебіне алсын деп отыр. Міндетті түрде біз инвестиция тартуымыз керек. Ішкі және сыртқы инвесторлардың тиімді қатынасына көңіл аударуымыз керек. Стратегиялық мәселе болғаннан кейін оны 4 деңгейде қарастыруымыз керек. Ұлттық деңгейде бағдарлама болу керек. Аймақтық деңгейде, кәсіпорын деңгейінде және тұлғалық деңгейде көпшілікті, халықты міндетті түрде ақпаратпен қамтамасыз етуіміз керек. Энергия объектінің жанындағы қожайындарменен міндетті түрде ашықты және жариялық қағидасының негізінде 70% ТЭЦ изношены, соответственно. Жылу электр орталықтарының 70% ескірген. Сондықтан инвесторлар келеді деген қияли арманға сенудің қажеті жоқ. Оларды мемлекет жеке қолдан өзіне алу керек. Ұлттық қордың қаражатын кепілдікке ала отырып, инфрақұрылымдық қарыз облигациялары арқылы станцияларды жаңартуға болады. Скандинавия мен Жапонияның үлгісін қарастырған жөн. Елдегі бірнеше ТЭЦ, Клибанов, Ким мен Кан, Миттал мен Машкевич секілді есімдері елге белгілі олигархтардың қолында. Осы қыста халқын 7 күн жауратқан екібастұз жылу станциясының акционері Клебанов проблемалық ТЭЦ-ті мемлекетке 1 теңгеге өткізуге даярлығын айтқан болатын. Тіпті жақында әлеуметтік желде Клебановтың үлесін тапсырды деген ақпар желде ескені сол-ақ екен. Орталық Азиялық электроэнергетикалық корпорация Клебанов пен Канның әрқайсысының үлесі 47,1% болып сақталып отырғанын айтып жазды. Баша мәлімет берді. Клебанов мырза бар, басқалар да акционерлары бар. Олардың қай жақта екенін мен айта алмаймын. 50-де 50 қып олар қаражат салып жатыр. Жалпы Екібастұз қаласының шығындары бойынша сот арқылы шешім шықты, олар қайтарады. Жалпы тұрғындардың үйлеріне зақым келген барлық жөндеу жұмыстарды толық сол компанияның қаражатына жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Екібастұз қаласының жылу орталығына нақты келсек, 10 қазандықтың 5-і үкіметке берілді. Тиісті қаражат бөлінді. 7,5 миллиард теңге, бірақ талап қойылды. Акционерлер тиісті қаражат қою керек. Олар да жылу орталығына өз тарапынан 7,5-8 миллиард ақша салды. 10 қазандығының
7-8 күрлер жөндеуден өтөт. Жылу электр орталықтарын олигархиялық топтар сүлікше сорып, игілігін көріп келді. Ал алда-жалда апат бола қалса, оларды айыптауға мұрша бермейтін заң солқылдақ. Клибановтың мұртыдағы есаймағаны сондықтан дейді мәжіліс депутаты Ерлан Сайыров. 7-8 жыл бұрын, мынау бұрынғы олигополия заң жүзінде бақылаушы құзырлы органдардың бүкіл құзыретін алып қойған екен. Яғни бүгінгі таңда бақылаушы құзыретті органдар, олар келіп кемшілікті көріп тұрғанның өзінде, олар сол тетістің елдеріне ешқандай болсын бір әкімшілік, басқа да бір жазаларды қолдана алмайды. Ол үшін заңдарды өзгерту керек. Қазір енді мәжілісте жылу энергетикасы жөніндегі заң қазір қаралып жатыр. Құрылтайшылардың жауапкершілігін, менеджменттің жауапкершілігін арттыру жөніндегі шаралар қазір қарастырылып жатыр. Енді ол күзде қабылданатын болады. Бұдан өзге тағы бір үлкен проблеманы сала мамандары ерекше атап айтады. Ол салада ұзақ мерзімге арналған стратегиялық жоспардың жоқтығы. Энергетика министрлігі жалпы энергетика саласының саясатын жүргізуде, ұлттық экономика министрлігі тарифтік саясатты жүргізіп жатыр, және экология министрлігі жалпы экологиялық сұрақтарды жүргізіп жатыр. Әрине, олар көмірді қысқарту керек деп жатыр, ал енді энергетика министрлігі алдыңғы бірнеше жыл ішінде бірнеше көмір станцияларын салу жобаларын қарастырып жатыр. Әрине, бұл екі саясаттың қарама-қайшы келуі, бұл біздің салада жалпы әрі қарай қалай дамитынымызға үлкен күмән туғызып жатыр. Қай мемлекеттік органды тыңдайтынымызды бүгін біз әлі де білмейміз. Сондықтан бізге ең бастысы энергетика саласына бір мемлекеттік орган керек. Кей экономистер орта есеппен елдегі барлық тестерді жаңартуға 2 триллион теңге қажет болуы мүмкін дейді. Әзірге үкімет басы 2 апта ішінде компаниялардың техникалық жай-күйіне талдау жүргізіп, тәуекелдер картасын әзірлеуді тапсырды. Ескертті де, жуық арада жылудың жайын реттемегендер жылы орнынан кетеді деп. Жалпы жылыту маусымына дайындық жұмыстарын нашар деп бағалаймын. Әкімдіктер мен министрліктердің жауапты орынбасарлы кабинетте отырмай жұмыстың бел ортасында жүруі тиіс. Егер жаз біткенше жағдай жасармайтын болса, онда жауапты адамдарға қатысты кадрлық шешімдер қабылдатын боламыз. 30 жылда бірде бір жаңа ТЭЦ салынған жоқ. Біздегі жылудың жағдайын осы бір сөзбен түйіндей салуға болатында секілді. Жылу мәселесі жуық арада шешілмесе, алдағы 5-10 жылда бүкіл Қазақстан жаурап қалатын түрі бар дейді сарапшылар. Индира Жылқайдарова, Самат Оспанов, 7 күн.